Қызылорда облысында ауыл спортшыларының алтын күз облыстық спартакиадасы аяқталды. Спорттың 15 түрін қамтитын бұл бәсекеге аймақтың барлық аудандарынан мыңнан аса спортшылар жиналды. Футбол, баскетбол мен волейбол алаңдарында жеңімпаздар тек соңғы сәтте ғана анықталды. Сол секілді қолдауы шеберлері де тартысты ойын өрнегін өткізді. Ал қазақ күресі мен көкпарға қатысушылардың саны жылдағыдан 2 есе көп болды. Бір аптаға созылған жарыс қорытындысы бойынша Қармақшы ауданының спортшылары командалық есепте бірінші орынды жеңіп алды.